Қызылжар су серіктестігінің башылығы облыс орталығының аудандарында судың тоқтап қалуына қатысты пікір білдірді. Кәсіпорының атқарушы директоры Арман Саутов тұрғындарға үндеу жасап, байбаламға салынбауға шақырды. Сегодня 12 апреля в 9:55 произошло аварийное отключение. Бүгін сағат 9:55-те Қызылжар су серіктестігінің бірінші көтергішіне қарасты сорғы стансасында апатты жағдайда электр қуаты үзілді. Қазіргі уақытта энергетиктер қалпына келтіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Су беру сорғы стансасына электр жарығы берілгеннен кейін қалпына келтіріледі. Қаланың барлық әлеуметтік нысандары ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Қала тұрғындарын үрейленбеуге және тек ресми ақпаратқа сенуге шақырады.